Қонаев қаласының бас жоспары таныстырылды. Болашақта қаланың қаржы және іскерлік орталығы болады. Сондай-ақ ғылым мен білімді дамыту жобалары іске асады. Шаһарда қазірдің өзінде 100-ден астам көп пәтерлі тұрғын үй мен мектептер салынып жатыр. Бас жоспарға сәйкес алдағы 10 жылда заманауи технология мекемесі мен Қонаев Сити қалашығы бой көтереді. Үкіметке ұсынылатын жоспармен облыстық қоғамдық кеңес мүшелері танысты. Қонаевта 2000 гектардан астам жер игерілді. Қажетті инфрақұрылым тартылып, жүздеген әлеуметтік нысан салынады. Президент Алматыдағы бірқатар оқу орындарының филиалдарын Қонаев қаласына көшіруді тапсырды. Әзірге қалада университет жоқ. Ал бас жоспарда жоғары оқу орындары орналасатын академиялық қалашықтың жер белгіленген. Сол арқылы 2030 жылға дейін шаһарда 12 мыңнан астам студент білім алады деп көзделіп отыр. Болашақта мен ойлаймын, бұл жерде үлкен жаңағы театр болады, жаңағы оқу орындары болуы керек, үлкен жас қалаға жаңағы негізінде жоғары оқу орындары, үлкен жаңағы арнайы жаңағы кәсіптік техникалық оқулар болуы керек та, үлкен болашақ үлкен қала ғой. Бір жағынан жаңағы мына қаланың бір жақсы, мына жерде теңіз де бар, шомылатын адамдар демалатын орындар да бар, мына жерде пойыз жолы да бар, теңіздің оңғы жағына. Чеңгел жаққа мен ойлам, сияқы қарту көп өсті деген ойткен. Білім мен ғылыми орталықтар жаңа әлі ауданында бой көтерді. Жоба ақылды қала, смарт қала негіздемесі бойынша әзірленді. Яғни онда адамдардың өміріне қажетті инфрақұрылым мен рухани мәдени нысандар болады. Жаңа әлі қоғамдық іскерлік орталығы қаланың солтүстік батыс аймағында орналасады. Мұнда электр энергетикасы, мұнай газ өңдеу, су туризмі, көлік логистика орталығы мен халықаралық әуежай болады. Жаңа орталықтың салынуымен алдағы 6 жылда қала халқының саны 44 мың адамға ұлғаяды деп жоспарланып отыр. Қазір Қонаев қаласында 45 мыңға жуық адам тұрады. Бас жоспардың басты стратегиясы өнеркәсіп пен кәсіпкерлік нысандарын салып, жаңа жұмыс орындарын ашу. Күнделікті маятниковая миграция дейді ғой. 400 мың адам біздің облыстан Алматыға таңертең кетеді, 400 мың адам кеше қайтады. Әрине, жолында 1 сағат уақыт кетеді. Бала шағасы осы жерде, бағана құшаусы мектепте, өздері қалада ертеден кешке дейін. Басты мақсат енді Алматыдан бері қарай сыртта адамдар қайтадан тартылды. Ол тенденция бүгінгі күнге жақсы келе жатыр. Бұрынғы көшіп кеткен адамдар қайтып жатыр. Біз соны пайдаланып оларға мүмкіншілік жасауымыз керек. Ол мүмкіншілік мынау бизнесті дамыту. Қаланы дамытудың алдағы 10 жылға арналған бағдарламасында 10 шақты саяжай аумақтарын қалаға қосу көзделген. Енді бас жоспар үкімет қарауына ұсынылады. Алмас Садуақас, Саят Дүйсенбаев, Хабар 24, Алматы облысы.